Шалғай елді мекендердегі кітапханалардың жұмысын ілгерілету үшін Алматыда кітапханашылардың мол тәжірибесін енгізу қажет. Осы саланың белді мамандарымен жүздескен Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев осыны жеткізді. Мәулен Сағатханұлы Жамбыл атындағы жасөспірімдерге арналған кітапхананың қызметкерлері және оқырмандармен кездесіп, елдің рухани құндылығын түгендеуге бағытталған іргелі істерді салмақтады. Бүгінде рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыруда партия тарапынан қолға алынған тың жобалар аз емес. Мәселен, елдегі кітапханаларды жаңғыртып, қазіргі заманғы білім орталықтарына айналдыру басты міндеттердің бірі. Сондықтан Мәулен Сағатханұлының сөзінше, алдағы уақытта Шалғай ауылдардағы кітапханалардың әлеуетін көтеру үшін қыруар жұмыс күтіп тұр. Осы бағытта ірі мегаполистегі мол тәжірибені елді мекендерге енгізу қажет. Рухани жаңғыру бағдарламасының аясында бұл енді ең үлкен мақсаттардың бірі елімізде білімге деген құштарлықты қалыптастыру. Сондықтан енді осы бағытта біздің енді партиялық жобамыз кітапханаларды жаңғыртуға бағытталған. Осының аясында біз енді кітапханаларды бір заманауи білім орталықтарына айландыруды жоспарлап отырмыз. Енді әрине енді бірден 4000 кітапхананы өзгертіп жіберу қиындау болатын шығар, бірақ кезең-кезеңмен біз енді осы жұмысты бастап жатырмыз. Мұндай орталықтарды жаңғыртуға бағытталған жұмысты Нұр Отан партиясының қолға алуы жас кадрлардың таңдаған мамандықтарына деген сенімін арттырды дейді мамандар. Ал қазір кітапханашылар цифрлы Қазақстан бағдарламасын енгізуге күш жұмсап, оқырман игілігіне жарату үшін жаңа жобаларды іске асыруға ден қойды. Біздің кітапхананың жанынан интеллектуалды клубтар, әдеби кітап құмарлар клубтары көптеген жұмыс жасайды. Қазіргі таңда солармен байланыса отырып, өзіміздің арамызда пікір саласа отырып, біз байқаймыз. Мен ойлаймын, тәуелсіз еліміздің болашақта бәсекелестікке қабілетті болуы үшін осындай тың идеялар, осындай жақсы жағдайлар, осындай жақсы кітапханалар керек деп. Алматыға сапары кезінде Мәулен Әшімбаев Миласерде ерікті қоғамның қамқоршылар кеңесінің отырысына да қатысты. 2006 жылдан бері жұмыс істейтін ұйым 1613 науқас балаға көмек көрсеткен. Сондай-ақ аутизм дертіне шалдыққан баланы тәрбиелейтін 500-ден астам отбасына көмек қолын созған. Ерекше күтімді қажет ететіндерге инклюзивті білім алу үшін әлі де көп жұмыс істелуі керек. Сондықтан Мәулен Сағатханұлы осы бағыттағы іске мемлекеттік органдар мен азаматтық қоғамның күшін біріктіру партияның басты назарында болатындығын айтты. Нұрлан Асқарұлы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.